Талдықорғанда 2 жылдық шектеулерден кейін дәстүрлі қайырымдылық бал маскарад өтті. Шараға 16 мен 27 жас аралығындағы 35 шып іріктелініп алынды. Жастар 2 ай бойы қазақ және әлем классиктерінің әуезді әуендеріне вальс, полонез билеп үйреніп, түрлі акцияларға қатысты. Ерікті ретінде қарияларға қарайласып, қоршаған ортаны қоқыстан тазартып, мұқтаж жандарға қол ұшы көмегінде созды. 5-ші мерейтойлық би кеші балалар жылымен және мемлекеттік рәміздеріміздің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Мұң бұралған жұптарға әншілер жанды дауыста сүйемелдеу жасап, шараға кішкентай бүлдіршіндер де өз үлестерін қосты. Қайырымдылық балына келген қонақтар арнайы есеп шот пен қорапшаға қаржы аударып, жиналған қаражат мұқтаж жандарға ем-дом іздеген науқастарға беріледі. Оқушыларды, студенттерде, колледждің студенттері, университеттің студенттері, сонымен қатар мемлекеттік органдарда жұмыс істейтін жастарымызды қатысып жатыр. Яғни бізде жастардың бастарын бірге қосу, жұмылдыру және де бал мәдениетін этикетті дәріптеу болып саналады.